Hello, boys and girls. How are you today? Let's start our English lesson. Our theme is Our World. Біздің әлем. So, open your pupil's book at page 80. Кітабымыздың 80-ші бетін ашайық. You can see here exercises 31 and 32. So, the aim of the lesson to learn and talk about winter festivals. Бүгінгі сабақтың мақсаты қысқы фестиваль туралы оқу және сол туралы әңгімелесу. Okay, let's watch the video about winter festival. Every year in December, Nur Sultan becomes an ice city. People use ice bricks to make sculptures. The sculptures are usually animals, castles, fairy tale characters, or famous buildings like Big Ben or Beitarek Tower. In the evening, different colored lights shine on all the sculptures. They look fantastic. You must visit Nur Sultan in December. It's magical. Every year in January and February, thousands of people visit the Quebec Winter Carnival. At the carnival, there are lots of fun activities for everyone. The Ice Palace is at the center of all the activities and looks like something from a fairy tale. At the Quebec Carnival, you can also enjoy snow sculptures, shows, and skating. The carnival lasts for 17 days, so there is lots of time to try everything. Okay, good. Now let's translate together. Сонымен аударайық. Әр жылы желтоқсан айында Нұр-Сұлтан қаласы мұзды қалашыққа айналады. Адамдар түрлі мүсіндер жасау үшін мұзды блоктарды, мұзды кірпіштерді қолданады. Әдетте мүсіндер жануарлар, сарайлар, хан сарайлар сияқты, немесе ертегі кейіпкерлері, сонымен қатар танымал ғимараттар, Биг Бен, Бәйтерек мұнаралары сияқты жасалады. Кешке қарай бұл мүсіндер түрлі түске айналады. Олар сондай тамаша көрінеді. Сендер желтоқсан айында Нұр-Сұлтан қаласын саяхаттауға міндеттісіңдер. Бұл өте тамаша. Okay, next text. Келесі мәтін. Әр жылы қаңтар мен ақпан айларында мыңдаған адамдар Квебектегі қысқы карнавалға барады. Караванда өте көптеген қызықты іс-шаралар өткізіледі. Ал мұзды сарай қаланың ортасында орналасады, және сол жерде барлық іс-шаралар өтеді. Бұнда нағыз ертегіге ұқсайды. Карнавалға келген кезде сендер қарлы мүсіндермен, түрлі шоулармен және коньки тебе аласыңдар. Карнавал 17 күнге дейін созылады. Сондықтан бұнда қыдыруға әлде уақыттарың бар. Окей, сонымен Квебек дегеніміз, балалар, бұл бізде Канада елінің қаласы. Ал алдымен жаңа сөздермен таныс болайық. Ice bricks, мұзды кірпіш. Fairy tale characters, ертегі кейіпкерлері. Building, ғимарат. Quebec,
Канада қаласы. Carnival. Карнавал. Fun activities. Көңілді іс-шаралар. Last. Жалғастыру. Try. Тырысу. Осы сөздерді сөздік дәптерімізге жазып алып, жаттаймыз. Okay. And now I want to ask for you some questions. So the first, when does Nur-Sultan become an ice city? Нұр-Сұлтан қаласы қай кезде мұзды қалашыққа айналады? Answer, every year in December. Әр жылдың желтоқсан айында. Okay, good answer. Next. Second question. What do the people use to make sculptures? Адамдар мүсін жасау үшін нені қолданады? So, they usually animals, castles, fairy tale characters, or famous buildings like Big Ben or Baiтерек Tower. Әдетте адамдар мүсінмен, яғни түрлі жануарларды, сарайларды, ертегі кейіпкерлерін, сонымен қатар танымал ғимараттарды жасайды. Okay, third question. What are the sculptors usually? Okay. Балалар, біз 2 мен 3 сұрақты шатастырып алдық. 2 сұрақтың жауабы it's ice bricks, яғни қарлы немесе мұзды кірпіштен жасалады. Ал 3-сінде, яғни әдетте олар жануарлар, ертегі кейіпкерлері немесе танымал ғимараттар болады. Окей, 4-ші сұрақ. When is the Quebec Winter Carnival? Квебек қысқы карнавалы қай кезде болады? Фестивалі, яғни every year in January or February. Әр жылдың қаңтар мен ақпан айында болады. And how many days does it last? It lasts, 17 days. Yes, the carnival lasts for 17 days. Карнавал, фестиваль 17 күнге дейін созылады. Okay, good job. So your home task in your activity book on page 55, exercise 17 and 18. So in exercise 17, you should complete the emails. Use city, sculptures, fairy, animals, palace, skating, colored and fun. 17-ші тапсырмада мұнда бізде хат берілген. Хатты біз жоғарыда көрсетілген сөздермен толықтырамыз. Үй жұмысын орындау барысында мына мәтінді толық көшірудің еш қажеті жоқ. Бірдің жауабы мысалы city, екіншісі осындай болады деп қана жазамыз. Okay, and next task number 18, read and complete. Оқы және толықтыр. It's about Нұр-Сұлтан and Quebec. Суреттерге қарап, мәтінді оқып толықтырамыз. Бұнда да мәтінді толық көшірмейміз, 1-2 деп нөмірлеп жазамыз. So, our lesson is over. Thank you very much for your attention. Goodbye.